Саламатсыздар ма? Бүгінгі 15-ші дәрістің тақырыбы IT инфрақұрылымның қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Жалпы бұл дәрісте қауіпсіздік деген сұраққа тоқталатын болсақ, қауіпсіздік ол ақпаратты қорғаудан басталады. Дәріс жоспарында мынадай сұрақтарды қарастыратын боламыз. Бірінші, ақпаратты қорғау. Ақпараттың қауіпсіздігіне төнетін қауіптер мен ақпараттардың шығу каналы, ақпаратқа және қосымшаларға қол жеткізуді басқару және ақпаратқа қол жеткізумен байланысты түсініктердің қарым-қатынасын қарастыратын боламыз. Жалпы ақпаратты қорғау, ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған шаралар кешені. Тәжірибе жүзінде ақпаратты қорғау деп деректерді енгізу, сақтау, өңдеу және тасымалдау үшін қолданылатын ақпарат пен қорлардың тұтастығын, қол жеткізушілік оңтайлығын және керек болса жасырындығын қолдауды түсінеді. Сонымен ақпаратты қорғау, ақпараттың сыртқа кетуінің, оны ұрлаудың, жоғалтудың, рұқсатсыз жоюдың, өзгертудің, рұқсатсыз көшірмесін жасаудың, бұғаттаудың алдын алу үшін жүргізілетін шаралар кешені. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету қойылатын шектеулерді қанағаттандыруға бағытталған ұйымдастырушылық, программалық және техникалық әдістер мен құралдардан тұрады. Ақпараттың қауіпсіздігіне төнетін қауіптер мен ақпараттың шығу каналы, яғни ақпараттық қауіпсіздіктің негізгі түсініктерін қарастыратын болсақ, ақпараттық қауіпсіздік, яғни кең мағынада субъектілер мүдделерінің қорғанушылық күй жағдайы болып табылады. Субъектілердің мүдделерін қанағаттандыру үшін кез келген уақытта келесі ақпаратты тұрақты ұстап тұруға жет. Яғни ол ақпараттың қол жетімділігін, ақпараттың тұтастығын және ақпараттың құпиялылығын. Осыларды міндетті түрде біліп отыру қажет. Ал ақпараттық қауіпсіздікті тар мағынада алатын болсақ, компьютерлік жүйе және олардың компоненттерінің жағымсыз әсерлерден қорғанушылық қасиеті болып табылады. Ақпаратқа және қосымшаларға қол жеткізуді басқару. Ақпаратқа қол жеткізу, яғни ақпаратпен танысу, оны өңдеу, сонымен қатар ақпаратты көшіру, модификациялау және жою болып табылады. Ақпаратқа қол жеткізуді шектеу ережесі субъектінің объектіге қол жеткізу құқығын регламенттейтін ережелер жиынтығы. Ақпаратқа санкцияланған қол жетімділік бұл рұқсат етілген пайдалану ережесін бұзбай ақпаратқа қол жеткізу. Ақпаратқа санкцияланбаған қол жетімділік ақпаратқа қол жеткізу ережесін есептеу техникасының штаттық құралдарын пайдалану арқылы қол жеткізу шектеуін бұзу. Қол жеткізуді басқару саясаты, қол жеткізудің басқару ережесі және әрбір пайдаланушының немесе пайдаланушылар тобының құқықтарының нақты анықталуы тиіс екендігі. Қол жеткізудің логикалық және физикалық басқару құралдары бірге қаралуы тиіс. Яғни осындай саясатпен жұмыс жасайды. Ақпаратты санкцияланбаған қол жеткізуден қорғау, алдын ала қақпайлау немесе ақпаратқа бекітілмеген рұқсатты маңызды қиыншылығын қарастыру. Жалпы ақпараттандыру туралы Қазақстан Республикасының заңында да 207-ші ақпараттық ресурстарды және ақпараттық жүйелерді қорғаудың мақсаттары толық келтірілген. Алдарыңыздағы слайдтан осы заңнан қысқаша қарап шығуларыңызға болады. Ақпаратқа қол жеткізумен байланысты түсініктердің қарым-қатынасы. Яғни қол жетімділік бұл жаңа айтып өткендей санкцияланған және санкцияланбаған болып табылуы мүмкін. Оны пайдаланушылар мен ереже бұзушылардың осы
санкцияланған және санкцияланбаған қол жетімділігін мына алдарыңыздағы схемадан көруге болады. Жалпы қауіп төну каналы компьютерлік жүйенің қауіпі физикалық ортадан келуі. Ол санкциялық емес әрекеттерден пайда болу қауіпін тудырады. Қауіп төну тәсілі белгілі бір әдістерді пайдалана отырып компьютерлік жүйе құралдар каналдар арқылы субъектінің мақсатқа жетуінің алдын алу шаралары болып есептеледі. Қауіп төну келесі жағдайлар бойынша болуы мүмкін. Іске асыру бағыты бойынша, шығу себебі бойынша, объектінің қимылы бойынша, негативті масштаб немесе мінездемесі бойынша, уақытша қимыл мінездемесі бойынша, кіру каналы бойынша, пайдаланатын құралдар мен әдістері бойынша болуы мүмкін. Жалпы ақпараттық жүйені қорғау әдістеріне басқару, кедергілер, бүркемелеу, регламенттеу, талаптану және мәжбүрлеу жатады. Ақпараттық қорғау әдістері ақпараттық, программалық, ұйымдастырушылық және криптографиялық болып бөлінеді. Ақпараттық қауіпсіздікке төнетін қауіптер және ақпараттар ағып кететін арналар. Компьютерлік жүйедегі ақпараттардың қауіпсіздігіне төнетін қауіп дегеніміз, оларда өңделген ақпараттардың қорғалуының бұзылуынан, компьютерлік жүйелердің қызмет етуінің өзгерісін тудыратын оқиғалар мен әрекеттер. Ақпараттық қауіпсіздікке қауіп төндіруді мынадай түрлерге бөлуге болады. Бірінші, адамның іс-әрекетінен тәуелсіз. Яғни табиғат құбылыстарының ақпараттарға әсер ететін табиғи физикалық қауіптері. Адамның іс-әрекеті арқылы туындайтын. Олар алдыңғыларына қарағанда аса қауіпті болып саналады, яғни жасанды қауіптер. Жасанды қауіптер өздерінің туындау жағдайларына байланысты алдын ала ойластырылмаған және алдын ала ойластырылған болып екіге бөлінеді. Кездейсоқ және қасақана. Алдын ала ойластырылмаған қауіпке жататындар компьютерлік жүйені жобалау кезіндегі қателіктер, компьютерлік жүйенің бағдарламалық құрылымын жасау кезіндегі қателіктер, компьютерлік жүйенің аппараттық қондырғыларының, байланыс желілерінің, энергия мен қамтушылардың жұмысы кезіндегі кездейсоқ апаттар, компьютерлік жүйені пайдаланушылардың қателіктері, компьютерлік жүйенің аппараттық қондырғыларына басқа да электрондық қондырғылардың физикалық өрістерінің әсері жатады. Қасақана қауіптерге компьютерлік жүйеге қызмет көрсетуші тұлғалардың санкцияланбаған әрекеттері. Мысалы, компьютерлік жүйенің қауіпсіздігіне жауапты әкімшілік қызметкерінің қауіпсіздік саясатын әлсіретуі. Немесе компьютерлік жүйенің ресурстарына компьютерлік жүйені пайдаланушылар мен бөгде адамдардың санкцияланбаған енуі. Мұндағы келтірілген зиян тәртіп бұзушының іс-әрекетімен анықталады. Жалпы компьютерлік жүйелердегі ақпараттың қауіпсіздігіне жасалынған алдын ала ойластырылған қауіптер мақсатына байланысты негізгі үш топқа бөлінуі мүмкін. Бұл бүтіндіктің бұзылуына жасалынған, яғни компьютерлік жүйеде сақталған немесе компьютерлік жүйелер арасында берілген ақпаратқа алдын ала ойластырылған қауіп болуы мүмкін. Немесе бүтіндіктің бұзылуына жасалынған, яғни компьютерлік жүйеде сақталған немесе компьютерлік жүйелер арасында берілген ақпаратқа алдын ала ойластырылған қауіп болып табылады. Үшінші, ақпараттың қол жетімділігінің бұзылуына жасалынған. Яғни компьютерлік жүйені пайдаланушылардың біреуінің алдын ала ойластырылған әрекетінен туындайтын қызмет етуден бас тарту. Бұл жағдайда компьютерлік жүйенің кейбір ресурстарына басқа пайдаланушылар тарапынан ену жабылып қалады. Компьютерлер мен желілердегі ақпаратты қорғаудың ұйымдық және техникалық құралдары. Ақпаратты қорғауды қамтамасыз ету үшін өткізілетін шаралар
бірнеше бөліктерге бөлінеді. Соның ішінде негізгілерге мыналар жатады. Ақпаратты қорғаудың құқықтық, ұйымдық, административті, инженерлік және техникалық қамтамасыздандыруы. Ұйымдық шаралар мыналардан тұрады. Қорғалушы кәсіпорынның ортақ аумағы мен қорғаныс шекарасын бөлу мақсатымен әр корпусты жекелей және қорғалу деңгейі бойынша аумақты дамытуды жоспарлау. Екінші, қызметкермен жұмыс. Жұмысқа қабылдау үшін сұхбаттасу. Үшінші, бейнебақылау жүйесінің күзеттің өткізу режимін сонымен қатар құжаттардағы қағаз және электронды тасымалдаушыларда сақтау үшін сенімді сақтау орнын қамтамасыз ету болып табылады. Техникалық қорғаудың келесі құралдары көбінесе қолданылады. Олар физикалық құралдар, ақпараттық, программалық және криптографиялық құралдар. Назарларыңызға рахмет.